Баршаңызға сәлем, достар! Түс жору каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі түс жорудың тақырыбы «Түсімде қайын атамды көрдім» деп аталады. Видеоны бастамас бұрын каналға тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыз. Ал ендеше бастайық. Егер түсіңізде қайын атаңызды көрсеңіз, үлкен табыс келіп, рызық несібе артатындығын білдіреді. Сонымен қатар жақында жүкті болатындығыңызды да білдіреді. Түсіңізде қайын атаңыздың ашуланып тұрғандығын көрсеңіз, соңғы кезде жолыңыздың болмай жүргендігін білдіреді. Егер түсіңізде қайын атаңыздың қайтыс болғанын көрсеңіз, күйеуіңізбен араңыздағы түсінбеушілік болып жүргендігін білдіреді. Түсіңізде қайын атаңыздың үйіңізге қонақ болып келгендігін көрсеңіз, күйеуіңіздің жасы ұзақ болатындығын білдіреді. Жүкті әйел түсінде жүктілігінің алғашқы айларында қайын атасын көрсе, ұлды болатындығын білдіреді. Жүкті әйел түсінде қайын атасының ауырып қалғандығын көрсе, жүктілігі ауыр өтетіндігін білдіреді. Ибн Сириннің түс жоруы бойынша, егер әйел адам қайын атасының күліп тұрғандығын көрсе, жақсы немере тәрбиелеп жатқандығын білдіреді деген. Егер әйел адам түсінде қайын атасымен ұрысып тұрғандығын көрсе, өз туысқандарымен ұрысып қалғандығын білдіреді. Достар, егер осы видео ұнаған болса, лайк басып, каналымызды қолдап қойыңыздар және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.